Жаратылыстану сабағымызды бастайық. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы қазір ғарышты қалай зерттейді? Бұл сабақта сен ғарышты зерттейтін құралдар мен ұшатын аппараттар туралы білетін боласың. Ғарыш әлемі адамды үнемі қызықтырып келді. Адам ғарыштың құпия сырларын білгісі келіп, аспан денелерін жақыннан көруді армандады. Ғарыш бұл жерді қоршап тұрған кеңістік. Оны зерттеу үшін телескоптар мен басқа да күрделі оптикалық құрылғылар қажет. Бұрынғы заманда ғалым Галилей Галилей алғаш рет ғарышты қарапайым дүрбінің көмегімен бақылап көрді. Осылайша алғашқы телескоп пайда болды. Қазіргі телескоптар жай көзбен қарағанда адамға көрінбейтін ғарыш денелерін көруге мүмкіндік беретін астрономиялық құралдар. Адамдар телескоптың көмегімен ғарышты бақылайды. Қазіргі телескоптар заттарды нақты, айқын етіп көрсетеді. Алыста орналасқан заттарды жақындатып, анағұрлым ұлғайтып көрсете алады. Телескоптар қайда орналасады? Заманауи телескоптарды растқана деп аталатын арнайы мекемелерде орналастырады. Растқана, обсерватория, астрономиялық құбылыстарды бақылау және зерттеу жұмыстарын жүргізетін арнайы мамандандырылған мекеме. Ағылшынның бақылау деген сөзінен шыққан. Біздің Қазақстанда асы түрген растқанасы климатты бақылауға арналған Қазақстандағы ең қолайлы бірден бір растқана. Ол Іле алатауында орналасқан. Ал Чәншан астрономиялық растқанасы үлкен Алматы көлінің маңайында орналасқан. Балалар, 12 сәуірде бүкіл әлем ғарышкерлер күні мерекесін атап өтеді екен. Себебі 1961 жылы 12 сәуірде алғаш рет адамзат баласынан бірінші рет Юрий Гагарин ғарышқа ұшқан. Ал Қазақтан тұңғыш ғарышқа ұшқан Тоқтар Әубәкіров. Қазақстан Республикасы аумағында орналасқан әлемге әйгілі Байқоңыр ғарыш айлағы бар. Ол Қызылорда облысында орналасқан. Ғарыш айлағы ұшу аппаратының ғарышқа ұшыратын орын. Зымыран ғарышты зерттеуде кең қолданыс тапқан ұшу аппараты. Ғарышта ауа жоқ, сондықтан ол жаққа ұшақпен, тікұшақпен, әуе шарларымен ұшу мүмкін емес. Ғарышкерлер дем алу үшін скафандр деп аталатын арнайы киім киеді. Жер серіктері орбитадан жерді бақылап, ауа райы мен басқа да құбылыстар жайында ақпарат беретін ұшу аппараты. Сонымен қатар ғарышта ғарыш станциялары бар. Ғарыш станцияларында түрлі эксперимент жүргізетін ғарышкерлер тұрады. Балалар, енді оқулығымыздың 54-55 бетіндегі тапсырмаларды орындайық. Жұмыс дәптеріміздің 37-38 бетіндегі тапсырмаларды өз бетіңше орында.